Әйел туралы мақал-мәтелдер. Әйел ашуланса, күші екі көзіне жетеді. Әйел десем, әжеме тиеді. Әйелді жаман десең, анаң соның ішінде. Әйелдің асылы түсінен білінеді. Әйелдің бір өнері ас пісіру. Әйел ерге, ер жерге қарайды. Аналар туып жатқанмен, даналар күнде келмейді. Білімді әйел басыңа қарайды, білімсіз әйел жасыңа қарайды. Көшерде жұрт жаман, айырларда әйел жаман. Жұрт көзіне әйел емес періште, сайтан дерсің үйге келіп керіссе. Олақ қатын ұзын жіп. Әйелсіз үй астан кестең. Ердің уәзірі әйелі. Жақсы қатын қақпалы жақар, жаман қатын іші тола захар. Қатыны жаманның қазаны сынық, еркегі жаманның пышағы қисық. Қатының таз болса, басыңды қасы. Қатын алмай, қартайғаннан ақыл сұрама. Хан жарлығынан қатынның жарлығы күшті. Әйел тілесе, қазанаттан азамат, азаматтан қазанат жасар. Бір қатын өлсе, 40 күндік ісі қалады. Жаман қатынның пышағынан тілі өткір. Ері мен қатын от пен түтін арасына түссең, қалмассың бүтін. Азаматтың мінін әйелінің көзінше айтпа. Бір әйел сүйік, екі әйел күйік. Үй ішінде күйеу бас, әйел басқа киген тәж. Ұста әйелімен ұрысса, темірі қызғанша ұрысады. Қатынның ақылдысын қамалда алады. Ақымақ әйелде ақылды бала табады. Үйдің тірегі еркек, көрік сәні әйел. Әйелсіз жігіт, жүгенсіз күлік. Жұбайы жоқ еркек те бір, жапырақсыз терек те бір. Қатын ашуы 40 қазына. Еркек түздің адамы, әйел үйдің адамы. Жақсы әйел 40 есек жүгін көтерер. Ақылды әйел анасынан. Әдемі әйелдің әлегі көп. Бишкеш қатынның үйі бықсық. Әйел үйдің көркі, елдің беркі. Ақылды әйел дау айтпайды, жол салады. Әйелдің қас-қабағы, ердің ертеңгі көңіл күйі. Әйел үнсіз болса, дауылдан сақтан. Әйел тәрбие емес, тағдыр тудыратын тұлға. Киім сән береді, ал әйел жанға сән береді. Әйелдің жүрегі уыс емес, ғалам. Жылаған әйел әлсіз емес, ол әлемді жұмсарта алатын күш. Тас жібегенде көктем, әйел жібегенде өмір түрленеді. Сенім артқан әйел таудан биік, мұхиттан терең. Әйелдің табаны тиген жерге шырақ тұтанады. Қатынына қарай қазаны. Білімді әйел бір ғасырдың ошағы. Әйел гүл емес, күн өзімен қоса өмірді де жылытады. Әйелге қол көтерген
өз рухына тас лақтырған. Әйел әлсіз емес, ол әлсізге қамқор. Әйелдің күлімдеуі өмірдің қайта басталуы. Әйел үмітті үзіп, қайта жалғайтын жан. Жан дүниесі бай әйел алтыннан да қымбат. Әйел айна емес, әлемнің сәуле таратушысы. Әйелдің үнсіздігі даналықтың тереңі.